Қайырлы күн, құрметті көрермендер, армысыздар, ардақты ағайын. Қазспорт теле арнасында волейболдан әйелдер командалары арасындағы ұлттық лига Талдықорған қаласы бірінші тур ойындары бүгін басталады. Алғашқы ойын Алтай мен Қарағанды арасындағы кездесу болмақ. Алғашқы құрам осы команданың негізгі либерасы 15-ші нөмірдегі Мадина Бекет. Жас ойыншы 21 жастағы Қарағандының алғашқы құрамы Элеонора Кушнирова 1-ші нөмірде Наталья Журба 3-ші нөмірде команда капитаны 6-ші нөмірде Наиля Нигматулина 7-ші нөмірде Наталья Смирнова 11-ші нөмірде Анастасия Ростовщикова және 17-ші нөмірде Ольга Хаджиогло команданың негізгі либерасы 13-ші нөмірде Валерия Рылова. Бұл команданың бас бапкері Нұрлан Садықов, ал Алтайдың бас бапкері Марко Гыршич. Ертіс Қазхроммен немесе Алтай 2 волейболшылармен салыстырғанда Қарағандының волейболшылары біршама тәжірибелі. Сонымен Алтай бастады, алғашқы пайды мінекей қарағандылықтар еленіп отыр. Наталья Смирнова бұл шабуылды тамаша түйіндеді. Есеп 1-0. Анастасия Ростовщикова бойы 1-80, 26 жаста. Ал енді Алтай немен жауап берер екен? Алтайда әдемі нәтижелі соққымен жауап қатты. Алтай сапында Полина Костева көзге түскен, Кристина Аникнова 1-84, ең бойшын ойыншылардың бірі команда сапындағы. Ал қазір алдап соққан еді Кушнирова, бірақ Алтай арулары бұған көне қойған жоқ, ал көндесең күш салып соққы жасайын деді Кушнирова. Нәтижесінде 21-22. Виолетта Курлович ойын одан әрі жалғасады. Сана тағы да бір маңызды ұпайды алып келді өз командасына. Раденкович. Өте жақсы, өте жақсы. Арт қаймақтан тағы да Курлович болған. Поставщикова. Өте жақсы. Қарағандының шабуылы өте тамаша. Таразы басы қайтадан теңесті. Мінекей 23-23. Кубокта бұл екі команда кездескен жоқ бір-бірімен. Топтық кезеңде екі топта болған. Қазір шегедей қадады. Сетбол. Жалғастыруға болады. Шабуыл ұйымдастыра алмады. Ал қазір нүктесін қойды. Тағы да сол Сара Лозо. Бірінші партия 25-23 есебімен аяқталып отыр. Өте тартысты ойын. Элеонора Кушнирова сейчас готовится выполнить подачу на старте второго сета. Хорошо в защите сейчас вставляет мяч в игре. И снова так широко сейчас действует девушка из Караганды, что вот в центре оставляет большое пространство. Снова ошибка. Ошибка именно в доводке, в передаче, и в итоге 2-0. Севальнева. Қазір Сейтқазинованың бұл шабуылы да нәтижесіз, тағы да тосқауылдан қайтты топ. Түрлі-түрлі шабуылдарды байқап көруге толық мүмкіндігі бар Алтай волейболшыларының. Матч бол. Бір ғана ұпай бөліп тұр деген сөз Алтайды жеңістен. Тағы да бір соққы. Бұл жолы тосқауылдан өтпеді. Үшінші соққы тағы да тосқауыл қайтарды.
Ал енді бұл шабылдың нүктесін Динара Сыздықова қойды. Шабылдың ғана емес, ойынның да нүктесін 25-14. 11 ұпай басымдығымен жеңіске жетті бұл партияда. Ал жалпы есеп 3-0. Алтай алғашқы 3 ұпайына қол жеткізді.